Ақсу қаласында электрометаллургиялық зауыт бой көтереді. Өндіріс орны 300-ге жуық адамды жұмыспен қамтып, ферроқорытпа өндірісімен айналысады. Әзірге құжаттар реттеліп, жобаны іске асыру мақсатында жұмыстар басталды. Жоба кәсіпкерлерді қолдау картасына енгізілген. Инвестиция көлемі 56 миллиард теңгені құрайды. Алғашқы кезеңде 300 адамды, ал жоба жүзеге асқан кезде 800 адамды жұмыспен қамту жоспарланып отыр. Зауыт іске қосылса 89 мың тонна ферросилицийді өндіруге мүмкіндік береді. Осылайша кәсіпорын Ақсу ғана емес, өңірдің индустриалдық ахуалын жақсарта түспек. Бүгінгі күні жобалық сметалық жобасы әзірленуде. Бұл жоба Егер толығынан жұмысына кішіп, жұмысқа кірсе, бұл деген біздің ферросплавтың экспорттаушы бір кәсіпорындардың бірі болып табылады. Сол уақытта жобаның шамамен алған кезде кәсіпорын мәліметі бойынша 22 жылдың 4-90-да 4-ші бөлігінде басталып, 24 жылы толық енгізуге енеді деген жоспар бар.